саламатсыздар ма студенттер бүгінгі тақырып дәрістің тақырыбы неторлы құрылым технологиясы Ә, бүгінгі нейторлық құрылым технологиясының негізгі тақырыптық тақы сұрақтары жоспарына тоқталатын болсақ неторлық құрылым технологиясы басқару жүйесінің программалық жасақтау ә, деген сұрақтарға тоқталатын боламыз ә, неторлық құрылым технологиясы адам миының жұмысын үлгілеу негізінде неторлар жасалады электрондық және оптикалық базалық элементтерден жасалған жасанды нейроторлар адам миының жұмысын көшіреді нейроторлар қолдану бейнені тануға адам тілін түсінуге тиімді шешім қабылдауға өздігінен үйрену және үлкен зақымдалған ә, төзуге мүмкіндік береді адам миының ә, жұмысын үлгілеуге негізделген нейторлар ә, жасалынады мысалға сіздер алдарыңызда ә, көріп отырған Нейтор үлгісін көріп отырсыздар ә, осы суретте қарапайым нейтор үлгісі көрсетілген нейтор, Нейтор деген нейрон ол күрделі биологиялық жүйе болып тұр нейрон деген ол күрделі биологиялық жүйе болып табылады нейрон құрамында ә, мыналар кіреді оперативтік ақпаратты сақтайтын дендриттік тор кіреді Ө, ол бізге мысалға ақпараттық реттейтін дендіретті тор Құлды, ден, ө, не, тор иә одан кейінгі дыбыстық және көру ақпаратты қабылдауға арналған гандлинді өсінді ө, одан кейінгі біздерде тікелей нейрон денесінде болып табылатын сома ұ, одан кейінгі басқару сезу органдары нейрон өсінділерінен ұ, одан кейін басқа нейрондармен өзара әрекеттесуін анықтайтын аксон аксондардан электрлік сигналды қабылдайтын синапстар және оларды арнайы химиялық зат нейромедиатор көмегімен басқа нейрондар дендритіне береді бір дендритте мың синапсқа дейін болуы мүмкін көру және есту сигналдары нейромедиатор глум тамат арқылы мысалға өсінділер әсер етеді ол ө, сигналдар арқылы ө, нейрон өсінділерінің келіп түсуіне мүмкіндік жасайды мысалға сіздер алдарыңызда сигналдың өту схемасын көріп отырсыздар онда яғни аксон ө, синап көпіршіктер нейромедиатор рецепторлары және дендрит синамикалық синаптикалық мысалға қуыс нейромедиаторларды көрсетілген иә Ә, мысалға суретте нервтік сигналдардың өту механизмі көрсетілген аксоннан ә, синаптикалық сыңалау арқылы мысалға дендритке сигнал беріледі иә синаптикалық аяқ буындр буынтығында көп нейромедиаторлар көпіршіктер бар мысалға көпіршіктер көрсетілген иә суретте электрлік сигналдардың потенциалды белгілі бір деңгейге жеткенде синаптикалық қуыста көптеген нейромедиатор Ә, пайда болады ол мысалға диндрит ә, аяғының буылтық рацион рецепторына келіп түседі олардың мысалға қабылданғаннан кейін мембрана ә, синаптикалық қуысты яғни мына жердегі қуысты тазартып синапти, ә, синапсты келесі сигналды қабылдап алуға дайындайды Ә, мысалға есте сақтау және үйрену процесі синапс арқылы берілген сигналдардың өшемінің өзгеруінен болады мысалға адам миының қызметінің функциясын зерттеу кезінде синапстар қозушы және тежеуші болып бөлінетіндігі анықталады сигнал нейронға қозушы сигнал потенциалы түйеуші сигнал потенциалынан асып түскенде ғана өтеді сигналдардың бірдесіп жұмыс істеуі адамның сезу органдарын таңдау функцияларын күшейтеді ақпаратты есте сақтау процесін нейрондардың көп сан саны қатысады нейрондардың кейбір бөліктерінің жұмыс істеуі ақпараттың жоғалуын туғызбайды адамның нервтік жүйесі елужеті жеті модификациялы ө, ө, онның он дәрежесінан оның он екіге дейінгі нейрондарынан тұрады ө, нейрондардың өлшемі микрометрлерден бірнеше сантиметрлерге дейінгі болуы мүмкін мысалға жеке нейрон шартты түрде бейнеленуі мүмкін мысалға жеке нейронның мен математикалық моделі бізде ә, алдарымызда көрсетілген иә онда бізге ә, көр, суретте көрініп тұрғандай кіріс сигналдары ә, у бір және у екіге дейінгі ә, сумматорлы ә, суматға келіп түседі онда олардың салмаққа коэффициентін ескере отырып өлшенген қосындысын анықтайды осы шығыс сигналдарының сызық емес блок шығысының қалыптасуында жағдай жасалынады сызықтық емес блокты іске асыру үшін бастапқы және экспоненциалды F функциялары пайдаланады. мысалы компьютерлерде жасалған нитор үлгісінде тізбекті параллельді кері және басқа да нитор арасында бірігіп көптеген қабаттармен құрылымдар торларға бірігеді мысалға қатар тораптар жасалынады иә ассоциативті жады технологиясы ассоциативті жады технологиясына мысалға адам жадысының функцияларын есте сақтау механизмін зерттеу нәтижесі көрсеткендей ақпаратты өңдеу келесі кезеңдерден тұрады мысалға сезім ө, сезімдік ақпаратты жинақтау және сақтау қысқа уақытта немесе оперативті жады ұзақ уақытты жады мысалға сезім мүшелерімен жиналған ақпарат қысқа уақытта жадыдағы ө, санаға келіп түседі қысқа уақытта жадының адам тілегімен ақпараттың бір бөлігі мысалға белгілі бір ер күшінің салдарынан ұзақ уақытта жадыға беріледі онда да бір жаңағы кейбір зерттеулер салдарынан мәңгілікке сақталынады зерттеулер көрсеткендей қысқа уақытта мысалға жадының бестен ға дейінгі ақпарат элементтер сақталынады. олар бруск деп аталады мысалға айтатын болсақ ә, мысалға айтатын болсақ біздерде ә, жаңағы ә, сезім мүшелері ә, жағынан мысалға ә, мысалға сандар тізбегі есте сақтау қиын иә мысалға мысалға сегіз жеті жүз тоқсан екі сандар тізбегі берілсе оларды есте сақтау қиын мысалға ал егер олар сандарды торап келесі түрде мысалға сегіз жеті жүз бір екі отыз деп сақтасақ мысалға ортасына сызықшалар арқылы онда есте сақтау тез болады мысалға ә, біріншіде бұл ә, біз бруск санын он бірден беске азайтқанымызды байланысты екіншіден кейбір сандардың біздің ассоциацияларымызға байланысқан ә, сондықтан олардың есте сақтауы оңай ә, ә, мысалғы сегіз аралық байланысқа шығу үшін ол жетпіс екі жетпіс екі алматы қаласының коды екенін түсінікті ал ары қарай телефон номері жазылған мысалға жазылған егер бар ақпаратпен себепті байланыстар болса онда ақпарат оңай есте сақталынады және жадыдан оңай алынады мысалға бұл ақпаратты кез келген ассоциациямен байланыстырғанда байланысты адам мысалға түрлі шаблондар немесе есте сақталмайды тек олардың түсінігі мен ассоциациясын еске сақталған жағдайда мағынасы ассоциация ассоциацияларымен байланыстыра есте сақтайды осыған ә, байланысты ассоциативті және технологиясы пайда болады бұл технология жадының аз көлемді, үлкен көлемді ақпаратты сақтауға мүмкіндік береді және ақпаратты іздеуші дамыған логикасы бар мысалға басқару жүйесінің программалық жасау жоғарыда айтарлық ә, айтылғандай мысалға робототехникалық жүйелердің басқару есептерін жүзеге асыру аналитикалық және программалық ә, сондай ақпаратты құралдардан тұратын бағдарламаның көмегімен жүзеге асырылады ақпараттық құралдар кеінірек ә, қарастырылады мысалы басқару есептерін шешім жүйесі оларды ақпараттық құралдардың шектік түрде ресурстарға ие болу қажеттігін аналитикалық программалық жасау үшін мысалға ресурстар тиімді пайдалану мүмкіндігі берілуі тиіс мысалы қазіргі кезде техникалық жүйелерді басқаруға мысалы қолданылатын әмбебап программалық құралдар жоқ бірақ та робототехникалық жүйелердің программалық жасауға қатысты программалардың кейбір ерекшеліктерін айтуға болады программалар мысалы алғашқы деректерді қалай өңдеу және түрлендіру туралы информация тасыуштар болып табылғандығын айта кетсе болады мысалы ақпараттық құралдарды басқаратын программалары бар мысалы операциялық жүйе иә бірақ та робототехникалық жүйелер басқару жүйесін программалық жазуда негізгі анықтайтын объект процесс болып табылады мұндай процесс дегеніміз қасиетті жағынан процессті жалпы анықтамасына сәйкес келетін қандай да бір абстракторлы активті мысалғы активті болып табылады процесс кодтардан кодтармен берілген облысынан және кең динамикалық тарататын жады облысынан төбелер мен стектан тұрады процесс ол процесордің Архитекту, жаңағы архитектурасына байланысты процестермен орнатылған тікелей программадан программа мысалға айта кететін болсақ жоғарғы деңгейдегі тілде жазылған программалар әртүрлі ақпараттардың құралдарына жүзеге асыруына асырылуы кезінде әртүрлі процестерге ие мысалға уақыт әрбір моментіндегі процестің регистрлік сипатында берілген облыстың командалық коды мен стектің орналасу процесі осы кеңістік деп аталатын ә, толғымен анықталатын күйге ие болады процестің жеке түрі ағын болып табылады ағын тіпті басқа процестердің тәуелсіз параллельді түрі орнатылған бірақ процесспен бірге ә, жалпыланған берілген облыстардың қолданылатын программаның біре бөлігі процестер программалардың әртүрлі деңгейінде тізбектелген стандарттар тәсілдер ә, мысалға ә, атап айтсақ ол компиляция иә байланыстыру жүктеу орындау нәтижелері қарапайым программалар тізбектелген болып табылған себебі ол іс әрекеттер ә, тізбегіне программаның өзіне байланысты мысалға ә, жаңағы тізбек ә, еместігін және нақты уақыт масштабында программалау талабынан қанағаттандыруды қажет Ә, сонымен программаларда қойылатын талаптар ол программаның орындалу логикасы басқарылатын техникалық жүйемен анықталатын иә келесі ол ақпаратты өлшеу жүйесі арқылы келіп түсетін сигналдардың ә, сыртқы ортадан қабылдайды ә, ә, абсолютті және салыстырмалы уақыт арасындағы жұмыс істейтін мысалға шектеулерге ие сыртқы ортамен және робототехникалық жүйелердің ішкі күйінің өзгеруі мысалға программаның орындау нәтижесі болып табылады Ө, программаның орындалу нәтижесі сыртқы орта күйіне және робототехникалық жүйелердің ішкі күйіне байланысты және нәтижені алдын ала болжауға болмайды Ө, программа үзілуі мүмкін мысалы жаңа берілген түсу мүмкін программа параллель тапсырмаларды басқару қажет Арадағы, осыларды айтуымызға болады ә, мысалға бірнеше процестерді параллельді жұмыс істеу кезінде ресурсқа қатынау ретке келтіру синхрондау мәселелерін шешу қажет мысалға мұндай жағдайларда ресурсқа қатынау ол тек ә, процесті ғана мүмкін процестерді синхрондау ә, семафорлар мен оқиғалар көмегімен шешіледі ә, Семафор дегеніміз бізде тек қана бір процестің қозғалысын ә, процесіне қатынауды қамтамасыз ететін әдіс болып табылады егер мысалға процестер жалпы ресурсқа анықталған шарттарды орындау кезеңінде ғана қатынай алатын болса онда осы шарттардың орындалуын тексеру үшін және жалпы ресурстық қатынау кезеңінде кезектілікті қамтамасыз ету үшін оқиға әдісі қолданылады ә, мысалға ө, осылар қолданылады бүгінгі біздің тақырыбымыз неторлы құрылым технологиясы болды ә, біз бұнда негізінен ә, нейторлы құрылым технологиясы туралы басқару жүйесінің программалық ә, жасау технологиясы туралы және дендрит ә, нейрон үлгісі туралы нейрон құрылымының ә, жаңағы құрамы туралы ә, оның сигналдың өту схемасы туралы Ә, жеке нейрон туралы ә, ассоциативті жады технологиясы туралы ә, сөз қозғадық ә, бүгінгі тақырып ә, сізге түсінікті болып деп есептеймін ә, сіздерге бақылау сұрақтары берілген ә, алдыңғы ә, ә, алдарыңызда ә, бірінші сұрақ ол бір қалып нетурлы нетораптарды көрсетіңіз Ә, екінші ассоциативті жады технологиясы қалай түсіндіресіз деген сұрақ үшінші сұрақ операциялық жүйе не үшін арналған дегенге ә, төртінші процесске қандай программалар кіреді ә, бесінші мультипрограммалау тәсілдерін түсіндіріңіз осы сұрақтарға жауап өрет, ө, берулеріңіз керек мысалға мен айтып кеттім ниторлы құрылым технологиясы туралы ол ниторлы құрылым технологиясы адам миының жұмысын үлгілеу негізінде ниторлармен не жасалынады деп электрондық және оптикалық Ө, мысалға электрондық нейротораптардың қолдану адамның жаңағы өзіне түсінуге тиімді шешім қабылдануға өздігінен үйренуге мысалға мүмкіндік беретіндігі туралы атылы айталып, а, айтылып өтті одан кейінгі мысалға біздерде бір қабатты торап дегеніміз бір қабатты торап мысалға несіне бізде деген ә, кірістермен барлық шығыс информация бойымен келтірілген ере, деген ереже жасалынады мысалға ә, шығыс сигналдары мысалға сызықты емес блокты іске асыру үшін бастапқы және экспоненциалды x ф функциялары пайдаланады ол компьютерлерде жасалған неторлар үлгісінде тізбекті параллельді және керде басқа да нетор арасында бірігіп көптеген қабаттар құрылып торларға бөлінеді мысалға осыларды бір қабатты тораптап атаймыз ал ассоциативті жады технологиясын қалай түсіндіресіз деген сұраққа жауап беретін болсаңдар мысалға мен айтып кеттім жаңағы ө, телефонның мысалға несін сандар тізбегі телефонның номерлерін мысалға оларға деген арасына сызықша салып отырсақ тере салып онда есте сақтау тез болады біріншіден бұл біз ә, жаңағы он бірден беске дейінгі сайлан, сандардың мысалға ассоциативті байланысқан олардың есте сақтау қалай сақталынатын туралы айтылдық адамның жадысы функциясының есте сақтау механизмі зерттеу нәтижелері ақпараттарды ә, жаңағы сақтау сезімдік ақпаратты жинақтау қысқа уақытта және оперативті жадыда ұзақ уақытта жадыда сақталынатын туралы ә, айтылып бүгінгі лекцияның тақырыбы осымен аяқталды құлақ салып тыңдағандарыңызға рахмет келесі лекцияларда жүздескенше